Сөз анасы сәлем. Армысыздар жаны жайсаң жақсылықтан үміт үзбеген көрермен. Тікелей эфирде қайырлы күн Қызылорда бағдарламасы. Эфир тізгінінде мен Гүлдана Асанжан. Бүгін 21 қараша апта күні дүйсенбі. Күнтізбедегі 325 күн. Жылдың аяқталуына жыл соңына тура 40 күн уақыт қалды. Ендеше бүгінгі күн осы жылда жеткен жетістігімізді саралайтын. Алдағы жылға қандай жоспар құрғанымызды бағамдайтын маңызды күн болсын. Жаңа апта жақсы жаңалықтардың бастауы болғай дейміз көрермен. Ал біз бағдарламамызды әуезді әнмен бастаймыз. Төл арна төріңізде қосулы болсын көрермен. Эфирдегі бағдарламамызды одан әрі жалғастырамыз көрермен. Альберт Эйнштейн адамзат тарихындағы ең танымал физик. Бір қатар теориялардың, нақты ойлардың авторы болып келеді. Дегенмен де Альберт Эйнштейннің әр түрлі философиялық ойларын кейбір адамдар біле бермейді. Біз сіздерге сол даналықтан үзінді ұсынамыз қымбатты көрермен, экранға зер салыңыздар. Біз бәріміз данышпан болып туамыз, бірақ өмір оны түзетеді. Бар адамды құрметтеп, оларға адамгершілікпен қараңыздар. Мен кім болса да бәрімен бірдей сөйлесемін. Қоқыс жинаушы немесе университет президенті болсын. Біз бәріміз біріміз. Адам біз ғалам деп айтатын бір тұтас құбылыстың уақыт пен кеңістікке шектелген бір бөлігі.
кездейсоқ сәйкестіктер болмайды. Қиял білімнен әлде қайда маңызды. Қиял білімнен әлде қайда маңызды. Білім тек біз қазір білетін және түсінетін нәрсеге негізделген. Ал қиял бүкіл әлемді және біз күндердің күнінде түсінетін және үйренетін барлық нәрсені қамтиды. Жүрегіңізде не сезінсеңіз, соны істеңіз. Сонда сіздікі дұрыс болады. Біздің өмірдегі ең керемет заттар жұмбақ және түсініксіз. Балаларыңыздың ақылды болғанын қаласаңыз, оларға ертегілер оқыңыз. Егер сіз олардың одан да ақылды болғанын қаласаңыз, одан да көп ертек оқыңыз. Қателік жасау өсу мен өрлеудің белгісі. Қарапайым заттарды бағалаңыз. Егер сіз қарапайым тілмен түсіндіре алмасаңыз, онда тақырыпты өзіңіз де жеткілікті түрде түсінбегенсіз деген сөз. Барлығын мүмкіндігінше қарапайым түрде ұсынылуы керек. Нақ осылай аз да көп демес. Ешкімге табынбаңыз. Жазалау адамды жақсартпайды. Өмір қызмет ету. Өзгелер үшін өткізілген өмірді ғана толыққанды өмір деп атауға болады. Адамның құндылығы оның алалатында емес, бергенінде. Оқуды ешқашан тоқтатпа. Интеллектуалды өсу туғаннан басталып, тек өлген кезде ғана тоқтауы керек. Басқаларды қуанту арқылы біз бақытты боламыз. Өзіңді қуантудың ең жақсы жолы басқа біреуді қуанту. Сізде өзіңізге қойған шектеулерден басқа шектеулер жоқ. Ақылға қонымсыз нәрсені жасауға тырысқан адам ғана мүмкін емес нәрсеге қол жеткізе алады. Дұрыс әрекет сізді әрқашан танымал ете береді. Дұрыс деген нәрсе әрқашан танымал бола бермейді, ал танымал нәрсе әрқашан дұрыс бола бермейді. Қиындықтар жаңа мүмкіндіктер береді. Шашылып жатқан жерден қарапайымдылықты іздеңіз. Үндестік жоқ жерден үйлесімділікті іздеңіз. Күш қолданып татуласуға болмайды. Бейбітшілік ешқашан күш қолдану арқылы келмейді. Оған тек өзара түсіністік арқылы қол жеткізіледі. Бір уақытта соғыстың алдын алуға және соғысқа дайындалуға болмайды. Альберт Эйнштейн айтып кеткен осы өмірлік сабақ сізге де ой қосып, жол көрсетеді деп сенеміз. Келе эфирдегі хабарымызды жалғастырамыз. Білесіз бе көрермен, естімеген елде көп демекші әлемге әйгілі ақын жазушылар ерекше туындыларын жазу барысында таң қаларлық іс-әрекеттер жасаған. Мәселен, француз жазушысы Онре де Бальзак қараңғыдан шабыт алған деседі. Тіпті күндіздің өзінде перделерді жауып, майшаммен шығарма жазған. Жазушының айтуынша, қараңғы оған ерекше ой туындатқан екен. Ал Робинзон Крузо шығармасының авторы ағылшын жазушысы Даниэль Дефо шығармаларының 80%-ға жуығын бір ғана қаламмен жазған. Ол 40 жылға жуық уақыт аралығында қаламы сынғанша тастамай оның тек сиясын ауыстырып отырған. Я көрермен, мұнан өзге әлемге әйгілі туындыларымен танылған ақын жазушылардың ерекше іс-әрекеттері туралы толығырақ келесі бейнематериалдан бірге білейік. Британ жазушысы Вирджиния Вулф барлық шығармаларын түрегеп тұрып жазған десе сенер ме едіңіз? Жазушының бұл ерекше әрекеті туралы биограф Квенти Белл Вирджиния Вулф атты кітабында Вирджинияның тұрып шығарма жазуының себебінің өзінің суретші әпкесінің жеткен жетістігін еңсеру мақсатында осылай еңбектенгенімен байланыстырып баяндайды. Сондай-ақ жазушы шығарма жазу барысында түрлі түсті сия түрлерін пайдаланған екен. Ал әйгілі ертегі құрастырушы Роальд Даль өз шығармаларын жалғыздықта отырып жарыққа шығарған. Ағылшын жазушысы өз үйінің ауласына арнайы шағын көлемді сарай салып, сонда жалғыз қалған кезінде небір қызықты әңгімелерін өмірге алып келген. Ол шығарма жазуға үстелді қолданбаған, себебі өз ұнататын сарайшықта жазу үстелі болмағандықтан қойын дәптерін тізесіне қойып жазған көрінеді. Детектив жанрының шебері әлемге әйгілі 78 романның авторы Агата Кристи шытырманға толы жазбаларын ыдыс жуып тұрғанда, алма жеп отырғанда жазатын ерекше әрекеті болған. Ол бұл жазу әдісін ыдыс-аяқ жуу кезекті қылмысты дүниеге келіп, алма болса оқиға желісін шилендіре түседі деп түсіндірген. Ағылшын жазушысы Чарльз Диккенстің қызықты дағдыларын естігенде таңдай қақпай тұра алмайсыз. Неге дейсіз ғой? Себебі жазушы өз шабытын мәйітханамен байланыстырған. Ол өз тұратын қаланың барлық мәйітханасын аралап, онда бірнеше сағаттап қайтыс болғандардың денесіне үңіліп отыратын болған. Жазушының осы әрекет оған шабыт әкелетін көрінеді. Ал орыс жазушысы Федор Достоевский бейтаныс адамдармен сырласып, олармен әңгіме дүкен құру арқылы шабыттанған. Жазушы бұл әдіс арқылы болашақ кейіпкерлерін жасап шыққан екен. Әлемге әйгілі неміс композиторы Людвиг Бетховеннің суық суға шомылатын әрекеті болған. Ол жаңа музыка жазбас бұрын бір шелек мұздай суды төбесінен құйып алатын көрінеді. Оның айтуынша, бұл әдіс мидың жұмысына стимул береді екен. Ағылшын ақыны Уильям Вордсворт алғашқы авторлық туындыларын итіне оқып берген екен. Өз кезегінде иті үріп, мазасызданған жағдайда ол шығармасын қайта өңдеп шығатын болған.
Қадырлы көрермен, біз ұсынған пайдалы деректер кәделеріңізге жарасын, ал дәл қазір біз сіздердің назарларыңызға әсем әуен ұсынамыз. Қабыл алыңыздар. Айтып жатты жансырды, жансырды Түніменен, түніменен Өзің жайлы түс күрі Жұмыр басқа, мазасыз ой сан кірді, сан кірді Түніменен, терезімді тамшырды Түніменен, терезімді тамшырды жатты тамшылар Бәз біреулер Бұған сірі таңшығар Сен аңсаған Сен аңсаған Көңілімде еріген Аңсаулардың Моншағы да бар шығар Бар шығар Терезімді Құрмаңдаршы тамшылар Ормандаршы тамшылар Іздесің сен, іздеп жүрсің сабылар Жанарымнан арман оты жағылар Өз жүрегі өзгеудене сыймастан Ұйықтай алмай шықтың бәлде сабылар жатты тамшылар Бәз біреулер Бұған сірі таңшығар Таңшығар Сен аңсаған Сен аңсаған Көңілімді ерген Аңсалардың Моншағы да бар шығар Бар шығар Іздейсің сен Іздеп жүрсің сабылар Ормандаршы тамшылар Терезімді ормандаршы тамшылар Thank you.
Тікелей эфирдегі хабарымызды жағымды жаңалықпен жалғаймыз көрермен. Қаламыздағы оқушылар мен жасөспірімдер үйінің ұстазы, қолөнер үйірмесінің педагогы Айзат Султанқызы Ақштың Қазақстан Республикасындағы дипломатиялық өкілдігі қазақ туризм ұйымдастыруымен өткен қолөнершілер байқауының power финалисті атанды. Үздіксіз ізденіспен өнерге деген құлшынысымен талай шәкіртті қазақтың қолөнеріне баулып жүрген шығармашыл ұстаз Мырзаева Айзат Султанқызы бүгін біздің төрімізде қонақта. Мейманымызға қояр сауалдарыңыз болса, айтар лебіздеріңіз болса, мархабат байланыс номері экранның төменгі бөлігінде көрсетулі. Айзат ханым, бүгінгі біздің студия төріне қош келдіңіз. Ең әуелі сізді жеткен жетістігіңізбен шын жүректен құттықтаймын. Сұхбатымыздың басын осы өзіңіз қатысқан жеткен жетістігіңіз туралы толыққанды ақпараттандыра өтсеңіз, қандай байқау, қалай білдіңіз болатынын? Қайырлы күн. Бұл үлкен жаңағы өз айтып отыр ғой, енді Ақштың Еуропа мен бір-бірін қазақ елімен, басқа елімен бірігіп отырып жасайтын жұмыстар. Бор номад деген үлкен байқау өтті. Осы Қазақстан Республикасы бойынша 2022 жыл ол жылда өтеді. Ол біз атамекен кәсіпкерлік палатасымен тығыз байланыста отырамыз. Өйткені мен өзім жеке де бұл қолөнердің саласы көп қой. Тігін цехім бар, жан жақта жұмыс жасаймын, сондықтан сол кісілер ұсыныс білдірді. Сол ұсыныстарына қарай мен өзімнің жаңағы осы оқушыларға үйретіп жатқан жұмысымды және де жаңағы кәсіпкерлік бағытында жасап жатқан жұмысымды ұштастыра отырып қатыстым. Барлық қолөнердің 5 саласымен айналсам, сол саланың барлығы дерлік сол жаңағы финалға шыққан кезде бүкіл жұмыстарымды суретке түсіріп, және де жасаған жұмыстарымды, мастер-класстарымды көріп, нәтижесінде финалист атандым. Өте керемет. Жалпы әлемнің алпауыт елі саналатын Ақштың дипломатиялық өкілдігі ұйымдастырған бұл жоба несімен ерекшеленді? Сол тұрғысынан айта өтсеңіз. Осы финалист болғаннан кейін бізге жаңа мәдениет министрлігінен ұйымдастырылып, тағы да ЮНЕСКО-ның қолдауымен, мәдениеттің қолдауымен және де ЮНЕСКО-ның ұйымдастыруымен Айжанбек Құлова ханым бізді үлкен форумға шақырды, КИИС форумы. Соған бір апта оқуға барып қайттық. Ол жақта ерекшелігі шет мемлекеттерден жаңа өзімізге спикер дейді ғой, жаңа үйрететін шеберлеріміз келіп, бір апта бойы сабақ берді, мастер-класс көрсетті. Және де осы біздің атадан балаға мұралып келе жатқан ұлттық өнеріміз киіз басуды Ақшта да жаңағы түріктер де, қырғыздар да, Болгария бәрі осы киізді ғылыми түрде жаңағы зерттеп жұмыс жасайды екен. Олардың технологиясы бізден сәл басқашалау, бірақ дәл осы біздің жұмыстарымызды жасайды екен. Менің қазіргі осы кезде жасап жатқан жұмыстарым қазақы ұлттық киімдерді біздің мамаларымыз баяғыда ыстық сумен басатын еді ғой. Ал біз қазір сабынмен, сумен қазіргі жаңа технологиямен жұмыс жасаймыз, және де инемен шаншу арқылы суреттерді солай безендіреміз. Қазақтың ұлттық бас киімі қыздарға арналған әдемі сәукелені де кезбен әшекелеп өрнектеуге болады дейсіз ғой. Өте керемет. Жалпы байқау қандай номинациялар бойынша өтті? Қанша адам бақсына сол турасында айта өтсеңіз? Байқау номинация берілген жоқ. Тек қана финалистер бірінші турдан өтіп, екінші турға жолдама алды. Ерекшелігі енді біздің ұлттық, мысалы, кезбен кілем тоқу деген бізде қазақтың ұлттық нағыз өнері, ал егер бестер болса, егер ол сурет болса, өзі ол басқа өнерге жатады. Сондықтан осы өзіміздің қазақ елінің жаңағы ұмыт болып келе жатқан барлық өнерін дәріптеу мақсатында ұйымдастырылған өте керемет байқау. Жалпы әрбір байқау үлкен бір тәжірибе алып келеді деп жатамыз ғой. Сізге бұл байқау қандай жаңағыдай өзіндік бір тәжірибесін алып келді? Қандай пайдалы дүниелер біле алдыңыз бұл байқауға қатысу арқылы? Менде байқауға қатысқан кезде, әрбір байқауға қатысқан кезде менде алдыма бір мақсат қоямын. Сол байқауға арнап жұмыс жасаймын. Мысалы, бір байқауға қатысқан жұмыстарыммен екінші байқауға қатыспаймын еш уақытта. Балдарды да дәл солай тәрбиелеймін оқушыларымды.
жақында Борнаматтан басқа екінші тағы осы облыстық үлкен республикалық деңгейде, халықаралық деңгейде үлкен байқау болды. 17 оқушы қатысып, 17 оқушының 9-ы бас жүлде, қалған балдарын бірінші орын алып, өзім үздік жетекші есімімен, төсбелгісімен марапатталдым. Енді ол кезде де ерекшелігі сол 17 оқушы 17 бүйіммен, түрлі бүйіммен және де кәдімгі киіз бізде еш уақытта талқыға түспейтін өнер, киіз өнері. Сондықтан солай жаңағы жоғарыдан көрініп жүрген жайымыз бар енді. Өте керемет, шәкірт тәрбиелеу жолда жаңашылдықтарды, жаңа идеяны бұрынғы біздің тарихи дүниемізбен байланыстыра отыра керемет дүниелерді алып шықтыңыз деген ойдамыз. Жалпы сол жасаған дүниелердің ішінде атап өтер болсақ, қандай дүниелер басты назарға алынды, бас жүлде алған? Енді мысалы бір бүйімен қатысатын болсақ, мен былай ойлап таптым да, Қазақтың жаңағы қолөнерімен айналысқан оқушылар үстеріне ұлттық киімді дәл сол киізбен киіп тұрса деген мақсат қойдым да. Және де ол киіздің қарап отсаңыз ешқайсысында тігіс жоқ. Ойық әдісімен кәдімгі ортасына лекалысын салып, ойық әдісімен бір терене жіпті пайдаланбай осылай басып шықтық, бас киімді де, белбеуінде, киімінде. Солай қатысқан балдар қазақша киіммен тұрды да, сорада бірден жасап атқан біткен жұмысының жасап атқан жолдарын көрсетіп тұрды мастер-класты. Сонда біз үш жұмыспен дәлелдеп өзімізді ұштастырып тұрдық. Сол ерекшелігімен бізге берді деп ойлаймын. Жалпы қолөнер саласы деп жоғарыда айтып кеттік қой, өзіңіз бұл салаға қалай келдіңіз? Сіздің он саусағынан өнер тамған осындай айшықты маман болуыңызға кім себепкер болды? Үйреткен ұстаздарыңыз болды ма жалпы? Ұстазым бірінші анамнан келді, өйткені өзіміз 8 қыз 2 ұл тәрбиеледі анамыз. Кішкентайымыздан қазіргі кезде мысалы қосымшаға барады, ойнайды, телефонмен ойнайды, ал біздің заманымызда деп айтқанымда не шығар енді, бірақ дегенмен сол кездерде біз анамызбен бірге бос уақытымызда киіз басатынбыз, сабақтан келеміз бірден кілемге отыратынбыз, әбетімізді шешіп алып. Сол анамнан қалған асыл мұрам. Және де біздің ұлтымыздың қолөнері болған екен, жаным сүйіп жасаймын бұл жұмысты. Әр жұмысты жасаған кезде шаршап тұрып, мысалы сол жұмысқа кірсем, мен шаршағанның бәрі басылып, сол жұмыстан ләззат аламын. Және де ұстазым Алайдарова Айдана Алайдарқызы Қорқыт Ата университетінде жұмыс істейді. Біз оқушылар мен жасөспірімдер үйі Қорқыт Ата меморандум аясында жұмыс жасап жатырмыз қазір. Осы Борнаматқа да, кешегі Алматыға барып келген шарама да үлкен үлесін қосып жүрген сол Алайдарова Айдана Алайдарқызына алғысымды білдіремін. Сол кісінің үйретуімен, сол кісінің бірге жетекші болуымен қазір осындай деңгейге жетіп тұр. Өте керемет. Осы орайда біздің студиямызға байланысқан мейманымыз бар екен. Біз сіз тыңдап тұрмыз, көрермен. Айта беріңіз. Алло. Саламатсыз ба? Айта беріңіз. Тыңдайма ғой мені? Саламатсыз ба? Алло. Айта беріңіз, көрермен. Біз сізді тыңдап тұрмыз. Тікелей эфирдесіз. Өнерінен айтып атыр екенсің. Мен бір сауал қояйын деп едім қызыма. Қоя беріңіз, естіп тұрмыз біз сізді. Естіп тұрмыз. Көрермен, сұрағыңызды қоя беріңіз, біз сізді естіп тұрмыз. Қолөнердің анау киізде басасыңдар ма, қолөнердің кілемменен бояу бояйсыңдар ма, сол сұрақ қояйын деп едім ғой. Жақсы, сұрағыңызға рахмет. Түсінікті. Киіздің баяғы біздің ата бабаларымыз сияқты жаңағы Миранас қойдан жүні күзем жүнді алынады, бірақ біз қазірге дайын жүнді алып отырық. Ақ жүнді аламыздағыны оны кәдімгідей суды қайнатып, тұз салып, уксус қосып, солай әр қай түс керек сол түске боя боламыз. Сосын әрмен қарай сол сабын мен сумен басу жаңа технологиясы ғой қазір, сол технологиямен жұмыс жасаймыз. Және де үлкен киіздер басқан кезде міндетті түрде баяғы анамның басқан өзіміздің ұлттық жаңа өнеріміздің технологиясымен басам. Ыстық сумен кәдімгі баяғы шабақтап, тарап. Өте керемет. Жалпы өзіміз айтып жатамыз ғой, әрбір дүние, әрбір осындай дүниелер шығу үшін оның өнімі сапалы болуы керек деп. Бұл өнімдерді қалай аласыздар, жалпы сол туралы айта өтсеңіз, ақпараттандыра өтсеңіз? Бұл өнімдер Қызылорда қаласында өкінішке орай жоқ. Тараз қаласында және де Алматы қаласында бізде мықты мамандар бар. Осы
имин не кизбен айналысатын үлкен кисилерimiz бар. Және де сатылатын, сатылымда бар буйым. Сондықтан біз бұны заказ беріп, арнайы тапсырыс беріп, мысалы, маған 8 келі керек болса, сол жүннің 2 сорты бар. Негізі сорты көп, бірақ біз алып отқан 2 сорты бар. Соны мынандай килограмм деп ақ түсін алдырам да, өзім керек сетке бояп аламын. Қажетіңізге жаратасыз, я, солай өз әр түстерді алып. Жақсы, жалпы қанша шәкірт өнерге баулып, шеберлікке үйретіп жүрсіз дәл осы уақытта? Оқушылар мен жасөспірімдер үйінде менде 60-ға тарта қыздарым бар, және де 4 ұлым бар. Өнердің ұлдар да қызығушылық танытады, бұл өнерге. Ұлдар да қызығушылық танытады. Осы паноларды балдария басады, және де кез басқан кезде ер азаматтардың күші керек, олар да солай бізбен бірге жұмыс жасайды, бірақ көбінесе ұлдарды мен Баралев деген қазіргі гипспен жұмыс жасап, сурет салу 3D модельде солай тағы да бір бағытта баулып, балдарды жаңағы тәрбиелеп отқан жайым бар. Және де қыздарды бізде 5 сала деп айтып отырмын ғой, қазақтың ұлттық жаңағы қыз жасауын, құрақ құрау, кесте тоқу, моншақтармен жұмыс жасау, серкіту сәтіне пайдаланам, моншақтармен жұмыс жасау, жаңағы шамалы мынау үлкен панолар жасауға мысалы бір айдай уақыт кетеді, бала да шаршайды, бірақ олар өздері қатты жақсы көреді, өздері соны жасап жатып, арасында бір сабағымды тоқтатып бисермен айналыстырып шамалы сергітіп аламын. Қызығушылықтарын әр саладан бір түйістіремін дейсіз ғой. Әр бала әр қарай ыңғайы, мысалы біреуі құраққа жақсы болса, біреуі киіз басуға жақсы болады, сондықтан өздерінің ыңғайына қарай баулып отырмын. Және де Бегімай өнер орталығы деген орталығымыз бар, біздің сол орталықта да жұмыс жасаймын, мен педагог болып. Ол жақта 40 оқушым бар, ол балдарды да сол дәл осылай киіз басу үйірмесі және де бисер кесте тоқу үйірмесі деп бөліп қойған, 3 үйірмеден де сабақ беремін. Жалпы қай жастан бастап балалар келіп, бұл өнерді үйренгенде тез іліп алып кетеді деп ойлайсыз? Енді біздің көбіміз не батады, жаңылысып атады. Бұл анасында жоқ, бұндай нәрсе істей алмайды, қолынан келмейді деген сияқты. Бірақ ол менде қазір үш оқитын қыз бар, Таноны өте керемет салады суретті. Жүнмен сурет салу деген инемен өте балаға, тембөл балаға ол қиын нәрсе. Әрбір қылды келесі матаның келесі бетіне шығару тәсілімен жасайды технологиясы. Ал дәл сол 3-ші класстың жасап отқан жұмысын 7-ші класстағы қыз жасаймауы мүмкін. Неге? Өйткені бір бала кеш алады, бір бала ерте алады, бір баланың қабілеті дарыны болуы мүмкін. Ол енді барлық бала жасай алады деп ойлаймын. Өйткені адамның істеген адам жасайды. Тек қызығушылығы бар балалар ғана болса, қызығушылығының сезіммен ұстазға байланысты. Оның әр қызығушылығын ашу, ана сабақта түсіндіріп көрсетсе ұстазымыз, оқушының барлығы жасайды деп ойлаймын. Менде көбісі мысалы таңғалам, өзімде таңғалам, кей кезде оқушыларымның былтырғы жылы 5 оқушым қызыл дипломмен бітірді, 9-да. Биыл да қызыл дипломға үздікке ұсынып отыр 10-11 кластарым. Және де енді барлық балдарым дерлік енді 80% жақсы оқиды, 5-пен оқитын балдар. Ұстазынан шәкірт озар тарландарым бар дейсіз ғой жалпы. Бар, шүкір Алла. Өте керемет. Жалпы өзіңіз жаңа айтып кеттіңіз, жаңағы картиналарды, суреттерді кезбен салу, оның үстінде инемен мына келесі қапталына шығарып жасау өте қиын деп. Өзіңіз де бұл картинаны солай жасадыңыз ба, түсінгенімше? Иә, барлығымызда мен ең біріншінде кез басудың енді қазір осы жаңадан технологиясы шықты. Ол технологиялар қазір Қызылорда бойынша көп адам жасамайды, бір санаулы ғана адамдар бар. Ал Қазақстан Республикасы бойынша бір 20-30 адам бар шығар. Бірақ соның ішінде енді бір кезбен айналысқан адам өзі, мысалы үйге ремонт жасаған кезде бірін жасаған адам екіншісін жасай алады, сол сияқты. Бұда да кезді басып үйрендің ба, ары қарай өзіңіздің идеяңызбен жұмыс жасала береді. Жалпы бұл өздеріңіздің идеяларыңыздан туған туынды ма, қандай мән мағына береді деген сияқты түсіндіре өтсеңіз картина? Картина мысалы мынарада біздің көшіміз. Бұрынғы заманда біздің қазақ елі көшпенді болған халық. Әрине. Сондықтан басында адамы көшті сөйреп келе жатқан
және де жолы биікте тұр. Қазақ еліміз жоғарыдан көрінсін деген мақсатта салынған сурет сол. Әр жаңағы суретті суреттеген кезде бізде соның жаңағы қазақтың ұлттық жа өзіміздің жа мәдениетіне жаңағы құндылығына қарай саламыз. Мысалы, қазақтың киімін салып отырып, оған ою салып тұр, иә. Маңдайы жарқырап, жаңағы жұлдызы жансын деген мақсатта әдемілеп қазақша киімді белдемшесімен белдігіне де ою салып жатыр. Енді оюдың білесіздер ғой, мынау ұлттық неге мән мағынасы орасан зор, иә. Қазақ елінің киетін киім екені белгілі. Және де оны матадан емес, өзіміздің киімімізден басылған нәрсе. Жалпы бір жұмысты жасауға қанша уақыт бөлесіздер? Қанша уақыт кетеді? Мысалы, қазақша киімді бассақ, 5-6 күн басамыз. Пісу үшін. Ал үлкен киіз, 2-3 киіздер басқан болсақ, ол кезде 1 аптада. Бұл киіздің бір жақсы жері, біздің бір жұмысты бастап аяқтай алмай қалсақ, оны келесі күнде я болмаса 10 күннен кейін қайтадан жалғастыра беруге болады. Тиімді жері осы дейсіз ғой. Әбден піскенше жұмыс жасауға тырысамыз. Ал паномен айналысқан кезде енді тапсырыстар келіп атса, бір айда бітіруге тырысамыз. Ал егер өзіміздің жұмысымыз болса, 1,5-2 айға созылуы мүмкін. Өйткені баланың жұмысы жай жұмыс жасайды, ал өзім жасаған кезде 20 күнде бітіріп беремін. Өте керемет. Жалпы әңгіме барысында айтып жатырмыз ғой, өзіңіз білікті ұстаз, білімді педагог, сіз қаншама шәкірті тәрбиелеп отырған. Қазіргі таңда өзіңіз білесіз, жаһандану заманы, жаңа технология, жаңа әдіс-тәсілдер білімділік тұрғыда келіп жатқан. Сіз баланың болашағында жағдай өзінің осындай іс-әрекеттерге қызығушылығы үшін қандай ерекше әдіс-тәсілдерді қолданасыз сабақ барысында? Сол тұрғыстан айта өтсеңіз. Сабақ барысында мен енді олар бала ғой. Бала болған кейін мен өзімде 6 бала өсіріп отқан анамын. Сол өз балдарымдай қарап, барлығы мысалы жұмысымдағыларды айтады, мерімдісің деп. Мерімділік танытсаң, өз балаңа үйреткендей үйретсең, баланың барлығының жаңағы қыз сізге деген сөз табуға болады, иә, дейсін. Және де балдар келген кезде күліп қарсы алам. Жаңа бір екі күн көрмей қалсақ, балдарын өзі сағынып тұрады. Сосын әрбір жұмысты жасаған кезде балдар сүйіп жасайды, білмеймін неге екенін. Мен енді өзімнің жасаған осы жолдарымды көрсетіп атам. Мысалы, байқауға барып атсақ, міндетті түрде бізде бас жүлде уже балдарым үйреніп қалған менің. Бірінші, екінші орын алып атса, шамалы ренжіңкірейді. Бірақ оған оны түсіндіріп, жаңағы өмірде жеңіле де білу керек, жеңіле де білу керек деген сияқты өзім жаңағы ой пікірімді айтып, көндіріп балдарымды сөйтем. Бірақ дегенмен балдарым енді дарында. Жалпы осы сөз соңында алға қойған жоспарларыңызбен қандай армандарыңыз бар, қандай мақсаттар күтіледі алдағы жылдан? Сол туралы айта өтсеңіз. Келесі жылға Құдай қаласа, Алла бұйыртса, біз кеше жақында айттым, 17 оқушым бас жүлде бірінші орын алды деп. Сол байқауда біз Турцияға, Грузияға, Өзбекстанға және де Египетке жолдама алдық. Сол жолдаманы алды алған бас жүлденің әр жер елдерге барасыздар, иә? Иә. 17-9 бас жүлде қалған бірінші орын. Сол байқауға балдарымды апарсам деген Құдай қаласа мақсатым бар. Соған жұмыс жасап жатырмыз, бастап кеттік жұмысымызды. Сол елдерді көрсетсем балдарыма, ел көрсе, жер көрсе осы өнердің арқасында. Өте керемет. Рахмет, бүгін бағдарлама төрінен табылып, сүбелі сұхбат құрып, біздің қазақы ұлттық нақыштағы дүниемізді, киізді жаңғыртып, жасартып жүргеніңізге, алдағы жұмыстарыңызға тек қана сәттіліктер тілеймін. Жұмысыңыз берекелі, табысты болсын, аман болыңыз. Рахмет, амин, сау болыңыз. Қайда шақырады арман арым айда, қызғалдақтай көктемім боп жайна аңсағаным. Ақ дидарың ұқсап тұрған айға, келші құрбым құшағымды жайда, жырбағымда бұлбұлым боп сайра Özünde.
эфирдегі бағдарламамызды одан әрі жалғастырамыз көрермен. Джоан Роулинг британдық жазушы, сценарист, кинопродюсер. Гарри Поттер жайлы 7 романның авторы. Жазушы қаламынан шыққан Гарри Поттер туралы романдар бірнеше сыйлықтарды жеңіп алған. Кітаптың танымалдылығы сонша барлығы 500 миллионнан астам данасы сатылған. Назарларыңызға Джоан Роулингтің жетістігі мен Гарри Поттердің жазылу тарихын ұсынамыз көрермен. Джоан Роулинг жазушылыққа ерте жасынан бастап қызыққан. 6 жасында Ара ханым мен Қоян мырза жайлы алғашқы оқиғасын жазып сіңілісіне айтып береді. Ал сыныптастарының айтуы бойынша ол тұйық қыз болған. Джоанның әкесімен қарым-қатынасы жақсы болмаған, ал анасы ауыр дертке шалдығады. Мектепті жақсы аяқтаған соң университетке құжаттарын тапсырған. Оксфорд университетіне түсе алмаған Джоанды Эксетер университетіне қуана қабылдайды. Ол өзін атқан филология факультетіне оқуға түседі. Университет аяқтаған соң ол өмірден өз орнын іздейді. Бірнеше жұмыс орнын ауыстырады. Жазушылықпен көп ақша табуға болмайтын еді. Сол себепті үлкен әрі табысты идея іздей бастайды. Идея 1990 жылы Манчестерден Лондонға қарай жол тартқан пойызда келеді. Пойыз орталық Англиядағы тауда 4 сағатқа кідіреді. Осы кезде оның ойына жетім бала, сиқыршылар мектебі мен магияға толы әлем келеді. Джоан мұның үлкен романның негізі екенін түсіндіреді. Алайда ойды іске асыруға біраз уақыт қажет болды. Роулинг Портуға барып, кешкі уақытта француз тілінен сабақ береді, ал күндіз кітап жазады. Жұмыс ойындағыдай жүрмейді. Ол португалиялық журналистке тұрмысқа шығады. 1993 жылы Англияға қайта оралады. Бұл уақытқа дейін жазушы бар жоғы 3 тарауды ғана жазып үлгерген еді. Қиын жағдайда өмір сүргенімен Роулинг кітапты аяқтауға бел байлайды. Осылайша 1995 жылы алғашқы кітабын жазып шығады. Алдыда кітапты басып шығару ісі тұрды. 1997 жылы Bloomsbury баспасынан Джоанның алғашқы кітабы 1000 данамен басылып таралады. Алғашқы тиражды үлкен болмады. Дегенмен ол кітапты жалғастыру үшін 8000 фунтқа тең грантты жеңіп алады. Бұл жетістіктен соң ол 3 жылда 3 кітапты жазып шығады. Тек 4-ші кітаптан соң ғана жазушы 3 жылдық үзіліс алады. Әлем Джоанның жаңа романын оқи бастайды. Барлығы 67 тілге аударылған кітаптар барлық жерге тарайды. Гарри Поттер жайлы соңғы кітап 2007 жылы басылып шығады. Романның желісімен түсірілген фильм де көп күттірмеді. 1998 жылы Warner Bros. Студиясы түсірілімге арналған құқықты 1,5 миллион долларға сатып алады. Жобаны дайындауға Джоанның өзі де қатысады. Бастапқы уақытта режиссер ретінде Стивен Спилберг ұсынылады, бірақ таңдау Крис Коламбусте тоқтайды. Телеарнаның тікелей эфирінде ақпараттық танымдық қайырлы күн Қызылорда бағдарламасы біз жалғастырамыз қымбатты көрермен. Үй гүлдері ауаны тазартып, адамға ерекше көңіл күй сыйлайды. Сонымен қатар үйіңізге әдемілікті де алып келеді. Біз өткен бағдарламада сіздерге бөлме гүлдерінің қай түрін өсіруге болатынын, олардың пайдасы турасында айтқан болатынбыз. Алайда бөлме гүлін өсіруде жаны сүйетін жандардың денсаулыққа зиянды бөлме гүлдері жайлы да біле жүргені абзал. Ендеше назарларыңызға үйде өсіруге болмайтын гүлдер топтамасын ұсынамыз. Персидтік теңбіл гүл. Теңбіл гүл ұйқы кезінде бойдағы қорқыныш пен жаман дүниелерден арылуға көмектеседі және оны жатын бөлмедегі кереуеттің басына қою керек. Дегенмен оның улы қасиеттері де бар екенін еске саламыз. Амаралис ақжидегі. Ақжидек гүлі медицина мен косметикада қолданылатын улы өсімдіктер қатарына кіреді. Себебі гүлдің баданалары улы болып келеді. Егер кенеттен өсімдік сабағы сынып, одан сүт шырыны пайда болса, оны қолмен ұстамағаныңыз абзал. Ұстаған жағдайда қолыңызды мұқият жуып, көзіңізге қолыңызды тигізбеңіз. Диффенбахия. Бұл гүл бөлмедегі ауаның химиялық құрамын жақсартуға қабілетті. Алайда оны жатын бөлмеге қоюға болмайды. Себебі өсімдік шырыны улы, әсіресе сабақтары. Ол ас қорыту мен тыныс алудың елеулі бір бұзылуын тудыруы мүмкін. Сонымен қатар бет немесе қол терісіне тиген жағдайда күйік тудыруы қаупі бар. Егер де бұл гүл үйіңізде болса, оны қолғаппен ұстап сақтық шараларын ұмытпаңыз. Қастамақ, герань. Қастамақ гүлінің көпшілігіміз шипалы емдік қасиеттерін ғана білеміз. Қастамақ фитонцид деп аталатын ерекше зат бөледі. Ол ауаға дезинфекция жасап, жүйке жүйені тыныштандырады және тыныш ұйқымен қамтамасыз етеді. Бұл өсімдік ұйқысыздықпен ауыратын адамдарға жақсы көмектеседі. Сонымен қатар атит пен ангина кезінде ауырсынуды басады. Дегенмен герань иісі демікпе мен аллергиялық реакцияны тудыруы мүмкін. Оның иісі өткір болғандықтан көптеген жәндіктерді жолатпайды. Кактус. Кактус гүлі улы гүлдер қатарына жатпайды.
Бирок кактустардын кээбир түрлөрү, мисалы, Trichocereus курамында орталык жүйке жүйөсүнүн сал ауруун туудуруу мүмкүн галлюциногендер бар. Жолакт алоэ. Негизинен алоэ түрлөрүнүн көпчүлүгү эмдик касиети бар жана аларды үйдө эмдөө куралы ретинде жиі колдонот. Алайда жолакты алоэ өтө кауптуу гүлдөр катарына жатат. Аны эмдик максатта пайдаланууга болмайды. Жапон гүл. Жапон гүлүн көптөгөн саяжайлардан кездештирүүгө болот. Алайда гүлдүн баарлык бөлүктөрүндө уу бар. Эгер кездейсок, агзага гүлдүн шырыны түссө, теринин кышуу, асказандын аурусунуу, жүрөк айнуу секилдүү кери белгилер пайда болуу мүмкүн. Сонун катар булшык эт жумушун да начарлатат. Эсиңизде болсун, үйүңүздө кичинтай балалар немесе үй жаныбарлары болсо, жогорудагы гүлдөрдү өсүрмөгөнүңүз абзал. Эгерде үйүңүздө мындай гүлдөр болуп кездейсок жагдайда сабагы сынса, сабагы нан бөлүнген акшырынды кол менен устаушу болмаңыз. Аталмыш гүлдөрдүн баарлыгы кауптуу деп саналган мен алардын пайдалуу тустары да бар. Хабарыбызды ары карай жалгайбыз. Сулуу сырдын боюнда каламын жанына серек эткен өлеңнен өзүндүк өрнөгүн издеген акындар каумы аз эмес. Солардын бири жаз да болсо жаксы калыптасып келе жаткан жерлесибиз Айдар Сайлауов. Тағылымды дүние қашанда тыңдарманға жетеді. Бұл анық. Жуырда қалалық жастар орталығында өзінің тырнақалды шығармашылық кешін өткізген замандасымыз бүгін біздің студиямызда қонақта. Ендеше таныс болыңыздар. Сұр үміті сыйлығының иегері, облыстық республикалық мүшәйралардың жүлдегері, ұстаз мәртебесі, Әлімсақ газет журналдарының жауапты хатшысы жергілікті ақын Айдар Сайлауов. Айдар мырза, бүгін біздің студия төрімізден сізді көріп отырғанымызға өте қатты қуаныштымыз. Алдымен өткізген кешіңізбен шын жүректен құттықтаймын. Шығармашылық табыс тілейміз. Бұл кештің негізгі ұйымдастырушысы жалпы номер 19-шы кітапхана ұжымы екенін естіп жатырмыз. Жалпы алғашқы кештің әсері бөлек болатыны белгілі. Сол туралы айта өтсеңіз. Рахмет. Ең бірінші осы қалалық мәдениет бөліміне алғысым шексіз. Және де бұрын кітапханалар ұйымдастырған шара бір бөлменің ішінде 3-4 студентпен 5-6 оқушымен өтетін еді ғой. Қазір қалаға өзіміздің досымыз, ақын бауырымыз Ақжол Түменбай деген ақын келіп, Айдар осы ең бір шараға сенің шараңды өткізу қойып қойыпты межеге. Соны өткізек, кітапханаға жұмысқа келіп жатырмын, сыр еліне оралып жатырмын. Алғашқы жұмысым әдемі болып көрінсін дегеннен соң өзімізге де сол сөз шабыт беріп жатыр және де алғашқы кешіміз болғаннан кейін ауылдағы ата-аналарымыз шақырып, өнердегі достарымызды, әншілерді, ақындардың басын қосып, үлкен дүниеге өткізейік деп, өзімізде күш салып, осы аман жүр мекен ауылдағы аманатта алғашқы шығармашылық кешті өткіздік. Шынымен әсері ерекше болды. Халықтан жақсы пікірлер, жақсы ықыластар естіп жатырмыз. Жалпы кешіңізді аман жүр мекен ауылдағы анам деп атаған екенсіз, бұл атаудың өзі тегіннен тегін емес деп ойлаймын. Себебі әрбір кеудесінде жаны бар адамдардың барлығы анасына деген парызын өтеуі ол міндетті деп білеміз. Осы туралы айтып өтсеңіз, неліктен олай атадыңыз? Негізі асқар тау аспан таумен таласа алмайды, есейе бер жетсем де бала санайды, анасы бар адамдар қартаймайды ғой, әкесі бар адамдар аласармайды дейді. Бірақ анасы бар адамдар қартаймайды емес. Кеше менің анам айтып кетті, баласы жақсы адамдар қартаймайды, баласы жақсы ана қартаймайды деп айтып кетті. Сондықтан анамыздың көзі тірісі кезінде, алдымызда ойнап жүрген кезінде, күліп жүрген кезінде бір сыйлығымыз болсын. Кешті арнамасқа неге қуантпасқа деп осы ауылдағы аналарымызға, жалпы қазақ аналарының құрметіне аман жүр мекен ауылдағы анам деп. Бір жағынан бұл сөздің ішінде ауыл деген тақырып бар, амандық деген сөз бар. Сондықтан ауылда анамызды, осы рухани отбасылық құндылықтарды еске алып, осы өміріміз өлеңге, өлеңіміз өмірге айналғаннан кейін сол анамызға кеш арнауды жоспарлап демеде өткіздік деп ойлаймын. Өте керемет. Жалпы осы тәтті әңгіменің барысын бөлмей аман жүр мекен ауылдағы анам атты кешіңізге тұздық болған әдемі өлеңді бізге оқып берсеңіз. Осы өлеңнің аты негізі Күлшенан деп аталады. Сол Күлшенан деген өлеңнің ішіндегі ауылға саяхаттап қайтайық бәріміз. Ауылға батыр боп таңын атырған шыдар, жарқырап сонда отылдан шынар, күлше пісіріп анам тағы да отынын бұтап отырған шығар, күлшедей жанды суреттеп бақшы, күлшелі бала сүймекке жақсы, күлше наным деп атайды бізді ұлтымның тілін сөйлеткен асты, қалада мұның күнә болған ба, ауылда басқа шуға қонғанда, жетіге ыстық нан таратамын аптаның күні жұма болғанда, сәлем бердіктен жалықпай жағым,
ас болсын деп мен халыққа айтамын. Жет үйдің қымбат батасын менен қабыл болсынын алып қайтамын. Ойледім, атам еркеткенімен, үлгі алдым ана үрпек демінен, сауапқа байып қалушы едім шешемнің жеті шелпектерімен. Құлдыйлап жардың ұшында қарман, бұл өмір дейтін құсым ба қарғам. Балалығым әлі ішімде жатыр тоқалы шақтың тұсында қалған. Ауыл деп тағы ежекте тілім, өмір ғой мынау кезек келетін. Бесенбі сайын бауырларым да шелпек нан үшін тезек теретін. Болса да мұнда қауымда бадам, жауында қалам, дауылда қалам. Амандық үшін күлші пісірген аман жыр мекен ауылда ғанам. Күлшінің ойға түйші берері, ұлтыңды мәңгі сүйші дегені. Шелпек пісіріп жатырау шешем, мұрныма елдің есі келеді. Деп өте керемет. Әдемі жазылған шумақтар, ауылға бір жақсы саяхаттап қайтып, жеті гүлшеден ауыз дегендей болдық, сіздің өлеңізді есте отыра. Рахмет. Жалпы өмірдегі өз бейнеңіз бен жырларыңыздағы кескін келбетіңізден қаншалықты ұқсастық таба аласыз? Я негізі өзі басқа, сөзі басқа жаз жүрген ақындарды білеміз ғой, бірақ Мұқағали айтады ғой, менің өлеңімен менің өмірімді көрдіп, жаңа айтқандай өмірім өлеңіме, өлеңім өміріме айналды, сондықтан ертең бүгін ұялмайтындай өмір сүр деген тәмсілді ойға алып, бүгін жазғанымыздан ертең ұялмайтындай дүниелер күтуге тырысамыз. Сондықтан ақынның сөзі, ақынның өлеңі бұйырса өзінің өміріне айналады. Өмірдегі сезімді, өмірдегі махаббатты, ауылдыға деген сағынышты, өзіміздің болмысымызды, осы қоп-қоңыр тіршілігімізді жазып жүруге тырысамыз. Уақыттың алдына түспе дейді, болашақты емес, өткен шақты да емес, қазіргі болып жатқан тіршілікті жазып жүрміз. Ол қаламымызға қуат, сөзіме шуақ берген қазіргі қазақ қоғамы, қазақ жүрегі, қазақтың махаббаты деп ойлаймын. Өте керемет. Жалпы қазіргі қоғамның поэзияға деген ынта ықыласы, сүйіспеншілігі қаншалықты жоғары деп ойлайсыз? Сол турасында сөз қозғасақ. Сырдария өзенінің өзі Қызылорда жеріне жеткен кезде Жырдария болып ағады дейді ғой. Қызылордалықтардың ішінде осы қазақтың қара сөзін, қанына сүйел сөзін сүйегіне сіңдірген ақын жазушы жастар көп. Оның ішінде мысалы Олжас Сүлейменов ағамыз айтады, қазақтың бәрі әнші, қазақтың бәрі ақын, қазақтың бәрі күйші, сазгер, тек онысын кейін өздері ұмытып кеткен деп. Сондықтан қазіргі біздің оқырманда сол руханиятқа, өлеңге шөлдеп қалған кеше кештен ақ аңғарып түсіндік. Өлең түсінетін, өлең сезетін адамдар, жандар бар екенін білдік. Әндеріміздің өзінен даңғаза музыка сөзінен сән сазына мән кеткен әндер көбейіп кетіп еді. Осындай ақындар жазған өлең бір құлақтың құрышын қандырады екен ғой деп айтып жатқан тыңдармандар да болды. Сондықтан сөз түсінетін, сөзді бағалайтын, өлең түсінетін жандар әлі бар екенін білеміз. Солар үшін жаза береміз. Соңғы оқырман қалғанша, соңғы тыңдарман қалғанша ән шығарамын деп шәмші айтпақшы, соңғы оқырман қалғанша өлең жаза беретін боламыз. Жалпы бүгінгі қоғамда ақындар қауымының негізгі миссиясы қандай? Соған тоқталсаңыз. Ақындар қауымының негізгі миссиясы, көп ақын енді өзінің жан қалауы үшін, жан рахаты үшін, өзінің қара басы үшін жазып, өз-өзімен жүрген ақындар көп қой. Бірақ ақын қоғамның ең белді мүшесі болу керек, қоғамға араласу керек, мемлекеттік мәселелерге, болып жатқан оқиғаларға үн қата білу керек, өзінің қоғамда орнын қалыптастыру керек. Кезіндегі батырлар, махамбеттер ел қорғап батыр болып, ақынға батыр болмаса сындайды, ел қорғап жүріп өлең шығарды, бұқар жыраулар қанмен арпалысты, одан кейінгі зар заман ақындар сол дәуірді жырлап кетті, жамбылдар, одан кейін соғыс кезінде ақындар өзінің қоғамына үн қатып, өзінің орны болған, сондықтан қазіргі заман ақындары да қоғамға өзінің үн қата алатын, зиялы қауым деген кім деген кезде ақындарды көрсете алатын. Зия деген сөзінің өзі ақындар қауымында көп айтылады. Зия деген айдың айналасында жарықты айтады екен, қараңғыдағы адасқан адамға жол көрсетуші жанды зия деген. Сондықтан осы қазіргі қоғамның зиялы қауымдары ақындар болу керек, және ол қоғамның белді мүшесі болып, қоғамды алға жетелеуші, жақсылыққа жетелеуші адам болу керек деп ойлаймын. Өте керемет. Жалпы Әлімсақ жайлы бірер сөз айта кетсеңіз осы орайда. Әлімсақ журналы біздің қоғамымыздың осы жалпы Қазақстанның руханиятын түгендеп жүрген темірқазық секілді журнал. Ішінде қазіргі барлық жанры бар, әдебиетте, сатирияда, сұхбатта, қызылордалық массасына
барлық жанр қамтыған архив ақтарғанда деген бағдарламалары салалар бар, айдарлары бар. Сондықтан Әмса журналы өзімнің журналистикадағы жаңғылығыммен жұмыс жасап жатқан журнал. Әлімсақтан бері мұсылманмын деген қазақта сөз бар ғой. Әлімсақтан бергі дүниені бері қарай жасып келе жатқан үлкен журнал. 10 жылдан аса тарихы бар. Жалпы ақындық өнер жолында әртүрлі өлеңдеріңіз жарыққа шығып, және кейбір сазгерлер оны әнге айналдырып жүрген бөліктері бар, иә? Сол турасында айта өтсеңіз, алда қандай тағы да әндерге өлең сөз жазу жоспарда бар? Иә, өлең өзінің жүрегін жабып шыққан балан секілді ғой. Оны бөліп, мәпелеп, әрлеп халыққа қарай ұсынса, одан қадам басса, еңбектеп жүріп кетсе қуанасың. Сөзді ойнатуға болады, сөзбен ойнауға болмайды дейді ғой. Сондықтан әліміз келгенше әнге сөз жазып, халыққа тұшымды дүниелер жіберсек, жолдасақ деп ойлаймыз. Осы Жандос Қаржаубайдың айтып жүрген бақтың қаншадан, Төреғали айтып жүрген қаншайым деген, Мұхтар Ханзада айтып жүрген сары қыз деген сынды әндердің, көзмұншақ деген әндер шығарды жақында. Соның сөздерін жаздым. Енді сөз тыңдайтын, сөз түсінетін жандар осындай дүниелер жазылса екен деп айтып жатады. Сондықтан әлде де осы әнмен де жұмыс жасай беруге болады. Атыңнан айналайын қызылжарым, күндерің бірі болдыр, бір сағым атыңды қызылжар деп қойған екен Дарияның күнгей бетті Бекжан деп. Аралдың ар жағында Қызылжар ауылынан шыққан, сол ауылдың өзінен Шүмбірген Сүлейменов шыққан біздің кішкентай ауылдан. Гүлнұр Оразымбетова, қазір ертең 60 жыл, 80 жылда өтеніп жатқан Темірхан Ерғалиев, Жырау Берекет Омаровтар шыққан кішкентай ауылдан үзігін жалғап келе жатқанымызға қуанамыз. Қазір Алтынбек Қыстаубаев деген ақындар осы ауылдан өсіп шығып келе жатыр. Сол ауылдың топырақтың ықпалы деп ойлаймын. Әнге де, өлеңге де, жырға да өзіміздің үлесімізді қоссақ, оның ішінде журналистикада жолымызды қалыптастырсақ деген ойымыз бар. Өте керемет. Жалпы Сергей Есенин айтып жатады екен, адам ақындығымен емес, адамдығымен қымбаттырақ деп. Осы ойды сіз қалай түрлендіресіз? Жаңа айтып өткенімдей, өзі басқа болмау керек, сөзі басқа болмау керек, өлеңі басқа болмау керек қой. Адам болып қалу парызың, адам болу міндетін ақын болу парызың дейме, сондай сөзде бар. Сондықтан адамдық деген дүниеден аттап кетпеу керек. Енді махаббаттың кезінде енді шамалы жеңіл желпі дүниелер жазып жүруге болады, бірақ махаббаттан парасатқа деген үлкен ұғым бар. Сол ұғымның шеңберінде сол ұғымды түсініп, халыққа болашақта қалатын дүниелер жаза білген дұрыс деп ойлаймын. Жалпы өлеңдеріңізде ақиқат басым ба, әлде көңіл шықпастық басым ба? Көңіл шықпастық дегенді қалай түсінсем болатынын білмеймін, бірақ енді ақын жүректің адамы ғой. Көзімізге келмейтін ұяттардан қызарам деп Төлеген Айбергенов айтпақшы, қоғамда болып жатқан мұңға көңіліміз түсіп кетіп, болмаса басқа біреудің қайғысына өзіміздің жүрегімізді ауыртып өлең жазып, қазіргі өлеңдердің өзі бір сылбыр жылауы көңіл күйдің өлеңдері болып кетті ғой. Бірақ кейбір өлеңдерден бір адуын мінез тік айтатын өлеңдер де шығып жатады. Бірақ ақын жүректің адамы болғаннан кейін, сезімнің адамы болғаннан кейін, адамдардың жүректік бүріндегі сезім қылын шертіп өтетін нәзік өлеңдерді жазуға тырысамыз. Бірақ көңіл жақпастық деп, мысалы әкімге арнап, мысалы депутаттарға арнап, бағландарға арнау жазып, ақша тауып, өлең сатып, өлең пұлдап жүрген жоқпыз. Тек қана шындықты жазуға, барынша ақиқатты айтуға, жүрегімізге, алла аузымызға қандай дәмді сөз салса, соны ақпарақ бетіне түсіруге тырысып келеміз. Өте керемет. Жалпы француз әдебиет сыншыларының мынадай бір керемет сөзі бар екен: ақын болашақты сөзбен болжайды дейді. Сіз өз болашағыңызды қалай елестетесіз? Жазу адамның тағдырына айналады деген сөзбен шынымен келсем. Бүгін ойланбай жазып қойған дүниең, мінезбен, болмаса ашумен, көңіл күймен жазып қойған дүниең бір 10 жылдан кейін, 5 жылдан кейін орындалып жатуы мүмкін. Мұқағалидің де өзінің өлетін уақытын өлеңмен жазып кеткені, кеше Бекзақтың да 40-тың бесеуіне өліп кетсе марманым жоқ деп өлең жазып 40-тың бесеуінде дүниеден озып кеткені, сөз іске айналатыны ақиқат. Сондықтан қорқа соғып жазатынымыз рас, бірақ жақсылықты жазсаң, қаншалықты ақиқат жазсаң, қаншалықты қуанышты жазсаң, соншалықты өмірің нұрланатынына сенемін. Бірақ енді қазір біз жас болғаннан кейін махаббат тақырыбын көп жазып жүрміз.
Бирақ әзір қорқатында еш нәрсе жоқ өлеңдерімізде. Өте керемет, жалпы жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз ғой өлеңдеріңізді. Қазіргі таңда эстраданың белгілі әншілері орындап жүрген танымал-танымал әндеріңізді айтып кеттіңіз. Соның ішінде «Көзмен шағым» деген әнді айтып кеттіңіз. Сол «Көзмен шағым» әннің мән-мағынасына тоқталсаңыз жалпы оны кімге арнап шығардыңыз? Жалпы жақында осы әлеуметтік желіде байқап жатырмыз Ақберен Елгезек ағамыздың сүйіктетші әнін, яғни Мейрамбек Бесбаев орындап жүрген кезінде ойлады оны белгілі бір ару қызға арнаған, сол қызға ғашық болған деген секілді. Ал ол Шынтуайтына келген кезде жаратушы иемізге арнаған деген дүниені өз аузынан естіген болатынбыз әлеуметтік желіде. Ал сіз бұл тұрғыда не айтасыз? Мен «Көзмен шағым» деген өлең көзмоншақ деген моншақ деп қалдыуы мүмкін көп адам қолында көзмоншақ үзіліп қалыпты деп, бірақ ол көзмоншақ деген ол жерде ару қыздар тұғын, ару қыз деймін, ару қыз тұғын, бір ару қыз, қалаға оқуға кетіп сол қалада өз өзін жоғалтып алған қызға арналған өлең тұғын. Білмеймін, мұңды өлең тұғын, негізі халық билеп кетті ғой. Ауылдың қарапайым қызы, иә, ауылдың қарапайым қызы қалаға келіп қаланың өміріне үйрен салмай қаланың өз өзін жоғалтып алған қызға қолымдағы көзмоншағым үзіліпті, мені сүйген көзді аңсадым, сертің бүгін бұзылыпты деп, ауылда бірге жүрген ойнап ғашық болған қыз қалаға кеткеннен кейін енді қаланың жігіттерімен бас айналып ауылдың күйбең тірлігін ұмытып кеткен аруларға шыққан бір қолына соғысып жоғалтып алған қызды енді ауылдың қыздары білмеймін тартып тұрады, қарапайымдылығымен, биязылығымен тартып тұрып қалаға келген кезде даңғыр дүңгірдің ішінен таппай қаласың. Әрқайсы адамға еріп кеттесіз ғой, иә, мейірімді таппай қаласың. Сол кезде сол көзмоншақ, сол қызға көзмоншақ сыйлағанбыз сол кезде. Негізі бұл әннің әні тарихы өзбектің әні тұғын баста, өзбектің әні, бірақ өзіміздің өміріміздің тарихымызға келтіріп шығарып қазақыландырып жарияладық. Ал «Бақтың қаншадан» деген әнді өте тағдырлы ән. Титықтап тұрғызбаған тағдырға таңымсанам, бақытқа бұрғызбаған қалжырап қалса жан, көгіне көтермейтін қарызың өтелмейтін ей өмір бақытың қаншадан деп. Шынжыры шешілмеген, саудай кесілмеген, көгіне көтермейтін қарызың өтелмейтін ей өмір бақытың қаншадан деп. Ауылда сол Айбек Тәңірбергеновте ағам Айдын деген ұлымның тұсауын кесіп жатыр. Қаладан қарызданып, қауғаланып ауылға барып ұлымның тұсауын кесерін өткізіп жатырмын. Енді қарызға батып жатырмыз, бірақ ауылда Айдар Сайлауов ақынсың, бәрі көтеріп жүр. Сонда да көңілің бірдеңе толмайды. Сол кезде Айдын Сәндібай деген қазалының сазгері әнді жіберіп тұр осы «Бақтың қаншадан». Сол кезде бірден ойыма келген сөздер, ана жерде тұсауын кесіп жатыр, саудай кесілмеген. Шабыт қай кезде келерін білмейсіз дейсіз ғой. Қай кезде өлең келетінін білмейсіз. Сол сәтпен туды, бірақ қазір жақсы өлеңге айналды деп ойлаймын. Өте керемет. Жалпы жаңа өзіңіз айтып жатырсыз ғой, негізі бұл әндердің мағыналары, кейбір әндер мұңды болады, кейбір әндер көңілді болады, халық билеп кетті ғой деп. Жалпы әнді сөзді берер кезде әншімен ақылдасасыздар ма? Бұл негізі мағынасы осындай, оған осындай лирикалық әуен керек деген сияқты, әлде ол әнді бергеннен кейін өзі қабылдай ма шешімді? Әртүрлі негізі. Сазгерлер, біз негізі сазгерлермен көп жұмыс жасаймыз ғой. Сол кезде сөз түсінетін әншілер болады, немесе қазір той бизнес қой, ақша табуға ұмтылғысы келеді. Сөйтеді де аранжировка деген дүние бар, аранжашы деп айтып жүреміз. Сол кісілердің қолында мұңды әнді көңілді қылып жіберуі де мүмкін. Көңілді әнді мұңды қылып жіберуі мүмкін. Мысалға мен жандос Нұртуған Жаңабай деген досым бар, «Аягөз қайда барасың» деген өлеңі хит болып бүкіл тойда билеп жүр ғой. Бірақ ол жаны күйіп жүр, жаны күйіп жазған өлеңге бүкіл халық билеп жүр. «Аягөз қайда барасың» деп өзі айлық болған аруына жазған өлең ғой. Жаны ол лирикалық антуын, бірақ Мәлік деген әнші бақтың қайдан келетінін білмейсің деген осы сөзден шығар, иә. Бір кісі оны мұңданып жазса, ал бір топ оны басқаша қабылдап, иә, оның пайдалы екі түсін де көріп тұрмыз. Енді бір жағынан ол халыққа жеткен ән болып, иә, ол мұңды болса мүмкін ешкім тыңдамас па еді деген де ғой. Жалпы Айдар ақынның арманы, алға қойған арман жоспар мақсаттарымен айта кетсе сөз соңында. Мақсат жоспар барлығы көп, әлі ширек ғасырлық өміріміз кеше аман жүрмеген ауылда ғана деп шығармашылық кешпен бір түйіндеп қойдық. Сол кеште өткізіп жатқан кезде театрдан қоңырау шалынып, мына кешті бізге өткізу керек еді ғой, үлкен деңгейде өткізу керек еді ғой деген секілді ұсыныстар түсті. Біз оған қуанып қалдық. Бұйырса апай, мен 30 жылдығымды өткіземін ғой деп айтып жатырмын. Театрда үлкен республикалық
деңгейде шығармашылық кеш өткізу жоспарда бар. Бұл бір ауыз сөз өзі шабыт береді екен ғой. Және оған дейін 20 жасымда баспалдақ алғашқы жыр жинағым жарық көрген. Енді ол кезде балаң өлеңдер, балауса өлеңдер шықса, енді осы 30-ға дейін тағы бір кітап шығарып халыққа, осы оқырманға, өзіміздің жас оқырмандарға жариялау ұсыну ойда бар. Және де осы журналистикада жүрміз, тойда жүрміз, әнде жүрміз. Барлық саланы бұрын екі кеменің басын ұстаған суға кетеді дейді ғой деп айтатын еді ғой үлкен. Әрине. Қазіргі заманда кесінше жан-жақты болмасаң, жан-жақты болу керек. Бірнеше кеменің басын ұстамасаң суға кететін сияқтысың ғой. Сондықтан жан-жақты болудан қорықпау керек. Рахмет, бүгін біздің студия төрінен табылып, сүбелі сұхбат құра білгеніңізге, өзіңіздің ақындық өнеріңіз болсын, жазушылық өнеріңіз болсын, әртүрлі тұрғыда тек қана шабыт, табыс тілеймін, аман болыңыз. Рахмет сізге. Эфирде қайырлы күн Қызылорда бағдарламасы біз жалғастырамыз. Сыр бойы атағы Қазақтың дархан даласына тегіс шайылған есімі жұртқа кеңінен мәшһүр болған болмысы киелі. Әрі бір тұтатын абыз бабалар, ислам дінін насихаттаушылар мен озық ойлы ишандардың ордасы. Бұл киелі топырақта шипалы еммен ел құрметіне бөленген емші бақсылар және атаңызға айналған дүйім қазаққа танымал болған ахондар туып өскен. Солардың бірі Қожа Ахмет Яссауиден кейінгі екінші тұлға атанған Қошан Қожа бабамыз. Тарихи тұлғаның бүгінде ел арасында
құнды дүниелері сақталған. Көне заманнан сыр шертетін жәдігерлерді көзбен көріп, ұрпақтарынан мол мағлұмат алу мақсатында біздің түсірілім тобы кезекті сапарға шықты. Сыр бойы атағы Қазақтың кең даласына тегіс жайылған. Аты жалпақ жұртқа кеңінен мәшһүр болған. Болмысын киелі әрі пір тұтатын абыз бабалар. Ислам дінін насихаттаушылар мен озық ойлы ишандардың ордасы. Бұл киелі топырақта шипалы еммен ел құрметіне бөленген емші бақсылар. Және атаңызға айналып, дүйім Қазаққа танымал болған ахундар да туып өскен. Солардың бірі Қожан Қожа бабамыз. Тарихи тұлғаның бүгінде ел арасында құнды дүниелері сақталған. Көне заманнан сыр шертетін жәдігерлерді көзбен көріп, ұрпақтарынан мол мағлұмат алу мақсатында біздің түсірілім тобы кезекті іссапарға шықты. Ел аузындағы деректер мен тарихи деректерге сүйенсек, Қожан Қожа, енді Мәді Қожаның баласы ретінде айтылады. Жалпы Қожан Қожаның шын есімі Қожа Жахан. Енді Мәді Қожа мен Қожан Қожаның қазіргі уақытта өмір сүрген кезеңінде жаңағы көптеген пікірлер бар. Кейбір зерттеушілер 500 жыл бұрын өмір сүрді десе, кейбір зерттеушілер бұл тұлғалардың өмір сүрген уақыты 17-18 ғасырларға сәйкес келеді. Енді Мәді Қожа да әкесі баласы бұл Қожа Жахан, Қожан Қожа бабамыз да бұл енді жалпы айтқанымызда бұл алашқа белгілі дін қайраткерлер болған. Бұл жерде енді осы 18-19-20 ғасырларда осы сыр бойындағы діни ағартушылықпен айналысқан қожалардың бір тармағы осы кісілерден тарайды. Амангелді ауылынан оңтүстікке қарай 17 шақырымға шықтықта Қожан Қожа бабаның мазары орналасқан. Имандылық иірімдерін жамағаттың бойына сіңірген бабадан шапағат, жаратқаннан медет сұрап келетін зияратшылардың қарасы көп. Біздің түсірілім тобын баба Әли Қожаның ұрпағы Айтқожа ағамыз жылы қарсы алып, әдегеннен елге риясыз қызмет еткен бабаның өмірі мен хикаяларынан сыр шертті. Мәді Қожа бабамыздың мешітінде отырмыз, осы отырғанда. Бұл Мәді Қожа бабамыздың 5 ұлы болған Қожан, Қылыш, Әбдірахман, Пірзада, Бақмұхамбет деген. Осы 5 ұлдан тараған ұрпақтар осы Қызылорда облысында өмір сүріп жатыр, Қазақстан түкпір-түкпірінде де бар. Бұл Мәді Қожа бабамыздың Алланың жолында қызмет істеген кісілер. Ол кісінің баласы Қожан Қожа Құран кәрімді игерген, Алланың жолында өмір сүрген кісі, қазақ халқына еңбегі сіңген киелі кісі. Қожан Қожа бабамыз, мынау Асанас бабамыз деген әуле бар қарақалпақ кісі, мынау осы оңтүстікке қарай, мына Қызылқұмға қарай жатыр, осы жерден жақын трассадан где-то бір 9-10 километр жерде жатыр. Сол Асанас бабамыз екеуі отырып айтады, жағы құсты ұстап, Қожан Қожа бабамызға береді. Осыны бір кереметіңді көрсетші деп Қожан Қожа бабамызға. Қожан Қожа бабамыз жағы қолтығына салып, қолтығының астына басып ұстап отырған ғой. Сол сәл уақытта жағы құс пісіп шыққан екен дейді. Үзіліп. Қасиетін қарасаңызшы, мынау қазіргі адамдар емдемей ма, массаж, биоток дейді. Сондай да қасиеті болған ғой. Сонда Асанас бабамыз ана құсты қайтып ұшырып жіберген екен. Екеуі де керемет кісі болып тұр ғой, ілімді, ғылымды игерген кісілер. Баба ұрпағы әрі киелі шаңырақтың шырақшысы Қожан Қожа бабаның заманынан қалған, өзі тұрмыста пайдаланған ағаш табақтарын көрсетті. Бұл мұра осы дәуірге дейін ұрпақтан ұрпаққа өтіп сақталған екен. Бір кереметі көне жәдігер бірнеше ғасыр өткенімен сол қалпында, әлі күнге өңдеуден өтпеген күйінде тұр. Зиярат етуші жандар осы табақтан дәм татуды жөн санайды. Көне дүниені тарихтың тәбәрігі деп біледі. Бабаға тиесілі бүгінге жеткен құнды жәдігердің бірі Қожан Қожаның шырағданы. Бұл шырағданың ерекшелігі
bir uyalı және темірден жасалғандығында. Күн санап көнеріп, жыл санап жоғалып бара жатқан дүниенің бірі Қоржан Қожаның қазаны. Қонды жәдігер Баба мешітінде сақталыпты. Қазан мен ошағы ғасырлар бойы ескірмей, көмескіленбей сақталуына ұрпақтары негіз. Себебі олар бұл дүниені ұрпақтан ұрпаққа аманат ету басты парзымыз дейді. Тағы бір дүниелерінің бірі осы мынау қазаны, ошағы осы кезге дейін қолдан қолға әйтеуір сақталып келе жатыр аман есен. Әлде де тамақ асып жеуге болады. Бірақ көп аса бұны пайдаланбаймыз. Тозып қалмасын, ұрпақтан ұрпаққа жетсін деп өткенде дүние тозады ғой әйтпесе. Осыны әйтеуір осы тарихи мұра ретінде сақтап келе жатқан жайымыз бар. Үш аяқты ошағы, қазаны осы осы кезге дейін жеткізіп келе жатыр әйтеуір бірінші Алланың арқасында әйтеуір халық әйтеуір ағайын туыс бауырларымыз осыны көрсін, келешек ұрпаққа осы қалсын мұра болып. Мынау Россиядан да келеді кейбір орыс ағайындар келіп, осы қазір енді мұсылмандың бұрынғы нелердің бәрін қазір шын рас екен, әулиелердің болғанына осы Қожан Қожаларды әулие бабаларымыз зерттеп, бәрін тұқым бәрі қай жерде өмір сүріп жатыр, қай жерде бар кезінде болған ақын жаңағы батырларын соларын сұрап келіп жатқан кісілер бар. Келеді, айтамыз, түсіндіреміз. Жерін айтамыз, батырларын болып атқан, болған жерлерін, қабірлерін, мазарларын айтамыз. Осы Қожан Қожа бабамыздың кесенесі 19 ғасырда салынған дейді негізі. Кейіннен реставрация жұмыстары жүргізілген, қайта қалпына келтірілген. Қазіргі уақытта мынау Қазақстанның киелі жерлерінің географиясы жобасы аясында қасиет, өңірлік қасиет нысандар тізіміне енді. Енді жалпы бұл жердің ерекшелігі осы жерде өмір сүрген Қожан Қожа бабамыздың кесенесінің жанында көптеген ахун ишандар жатыр. Арғын Қыпшақ руынан шыққан атап айтар болсақ, бұл Тұрсынбай датқаның ұрпақтары осы жерге жерленген. Сосын қызы Сүнбибі осы жерде жерленіпті. Сосын мынау төрелердің ішінде жәдігер төреден тараған осы белгілі беделді адамдар да осы әулиенің шапағаты тисін деген мақсатпен осы Қожан Қожаның қасына жерленіпті. Яғни бұл жер жалпы үлкен қасиетті жер, яғни пантеоны Сыр өңіріндегі қасиетті жерлердің үлкен пантеондардың бірі деп айтуға болады. Баба ұрпақтарынан тарихи құнды дүниелерді бір әулеттің қолында ұстамай, көпшілік көретін мұражайға неге өткізбей келетінін сұрадық. Атадан балаға мирас болып келе жатқан дүниені басқаға неге тапсырамыз? Бұл мұра өз меншігіміз. Ешкімге де ешқайда да бере алмаймыз деп жауаптарын үзілді-кесілді бірақ қайырды. Хош. Бабадан жеткен қасиетті мұраны ұрпақтары ғасырлар бойы сақтап, бүгінге жеткізгені әрине алғысқа лайық тірлік. Бастысы, жақсыны көрмек ниетіміз орындалды. Баба мұрасы баршамызға ортақ игілік, қасиетті қазына. Қымбатты көрермен, бізге берілген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Ертең дәл осы уақытта теледидарларыңыз қосулы болсын, ал біз бағдарламамызды аяқтаймыз. Әр күн Алланың берген сыйы, сондықтан берілген сыйға сай өмір сүрейік. Жақсылықта қауышайық, дана болайық, дара болайық, аман болайық.